Я осы мәселе бойынша цифрлық даму министрі Бағдат Мусин Қазақстандағы интернет проблемасын бір жылда шешу мүмкін емес деп отыр. Ал әзірге онлайн оқуды оңалту үшін операторлар білім атты тарифті іске қосты. Небәрі 990 теңге тұратын қызмет отандық оқу платформаларын шексіз пайдалануға мүмкіндік береді. Алайда көпшілік көп пайдаланатын шетелдік платформалар ақылы болып қала береді. Интернет жылдамдығына шағым айтқан ата-аналарға да құзырлы министрліктің берер екі кеңесі бар. Қандай? Әріптесім Азамат Алдоңғар айтады. Ерген Әшкейдің онлайн оқитын екі баласы бар. Әдетте бір айға жететін 100 гигабайты қос оқушы бір аптада тауысып тастаған. Қызметтің қомағайлығы өз алдына сапасын көтермейді. Бір балада жаңағы 7-8 сабақ күнде кіретін болса 7-8 проблема қосылып отыр біздің интернеттің кесірінен. Күнде звонок маған әке осында интернет осылай үзіліп кетті, мындай үзіліп кетті, осындай ағаймен мындай проблема болды. 4G ұстамай, кейде 3G ұстап, зум конференциясынан өзінен шығып кетеді. Елорданың кей аудандарында сымсыз интернет қызметі ғана бар. Кең жолақты интернет тым қымбатқа түседі дейді ұлттық оператор. Ал Wi-Fi роутерлардың тартпай қалуын үйлердің жөн жосықсыз салынуынан көреді. Ресми статистика бойынша, мысалы, Қосшыда 20 мың тұрғын бар. Ал біздің ұялы операторлар жүйесінде әсіресе демалыс күндері 80 мың адамға дейін қолданушы анықталады. Есеп 20 мыңға жасалғандықтан 80 мың тіркелушіні жүйе әрине тарталмайды. Халық тығыздығы дұрыс есептелмейді деген оператор біздің тараптан ешқандай техникалық ақау жоқ деп шаң жуытпа, ал құзырлы министрлік проблеманың барын мойындайды. Да, мы понимаем, с интернетом. Интернетке қатысты елімізде проблемалар бар екенін түсініп отырмыз. Алайда мұның бәрі инфрақұрылымдық жобаларға байланысты және оны бір күнде тіпті бір жылда шешу мүмкін емес. Азаматтар байланыс бар сайтында интернеттің жылдамдығына шағым жаза алады. Бірақ аталған қызмет дәл қазір жұмыс істемей тұр. Ал әзірге министрдің ата-аналарға берер екі кеңесі бар. Бірі, білім тарифін қосып отандық онлайн платформаны таңда, немесе қашықтан оқудан құтылғанша сабыр ет. Азамат Алдоңғар, Дархан Әлібек, ұлттық арна.